Ata babalarımız ansağan azattık tağının atkanına biyıl 31 yıl. Bul mereke halkımızın san gasırlıq arman muratlarımen sabahtasıp jatkanı mende kündü. Aytulu künge oray kalada aytulu bir neşe iş şaralar öttü. Мерекеге арналған шара жерлес желтоқсаншылардың бас қосуы және кітаптың тұсаукесерінен басталды. Шығыстық желтоқсандықтар аталатын кітаптың лентасын қию рәсіміне шығыстан шыққан желтоқсаншылар елдің түкпір-түкпірінен жиналды. Онда желтоқсан оқиғасына қатысқан өңір азаматтарының тағдыры мен ерлік істері топтастырылған. Айта кету керек, бүкіл редакция кітапты құрастыруға атсалысқан. Kitap iki bölümden turadı. Birinci bölümünde Öskemen qalasında bolğan 1986 yılı Öskemende bolğan ereulge qatısqan bizdin jastar turalı jazılğan. Ekinci bölümünde 1986 yılı Almaty qalasındağı Jeltoqsan köterilisine qatısqan Şığıs Qazaqstandıq onun içinde Öskemendik semeylik jastar turalı aqparatlardı qamtıgan. Сондай-ақ мерекеге орай қалада желтоқсаншылардың рухына арналған желтоқсан алауы мүсіндік композициясы ашылды. Жаңа нысан Ертіс жағалауындағы Ғашықтар аллеясы ауданында орналасқан. Мүсін мұз бейнесінде жасалған, ал оның дәл ортасында тәуелсіздіктің символы ретінде жалындаған алау бейнеленген. Сондай-ақ композицияның үстіңгі бөлігінде қыран бүркіттің мүсіні орналастырылған. Біздің стелламыз еңсемізді ерекше көтерді және өзге облыстардан қонақтар келіп жатыр. Солардың алдында зор бедел болды. Өскемен Шығыс Қазақстан бойынша. Бірінші ашылды. Иә, ашылып, міне ашылуы ерекше осыны көруге Шымкент қаласынан келді, Алматыдан келді. Арнайы келген қонақтарымыз разы болып, суретке түсіп, көзімен көріп, бізге де мынау өте үлкен сабақ болды деп кетіп жатыр. Композицияның ашылуына қала әкімі Жақсылық Омар мен желтоқсаншылар қатысты. Бүгінгі күнді еске алмай біз үшін дұрыс болмайды деп ойлаймын. Сондықтан бүгінгі қаланың әкімшілігіне осындай үлкен шараға бастама жасап, барлығымыздың басымызды қосып, осындай желтоқсаншыларды ұлықтап жатқандарына көп алғыс білдіре отырып, барша қазақстандықтарды бүгінгі тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Мүсіндік композицияның ашылуы қала тұрғындарының ғана емес, облыс жұртшылығының көзайымына айналды. Ермұхамет Қуандық салтанатты шараға Алматы қаласынан арнайы келген. Бүгін осы шараға қатысқаныма қуаныштымын. Қала облыс тұрғындарын тәуелсіздік мерекесімен, тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Сіздерге денсаулық, амандық тілейміз. Әрдайым аспанымыз ашық болсын. Сонымен қатар мүсін орнатылған көшеге жақын арада желтоқсан атауы берілмек. Аяулы Мусинова, Карина Мұрадова, Диас Талғатұлы, Алтай ақпарат.